Отандасымыз Денис Тен Шанхайда өткен әлем чемпионатында мәнерлеп сырғанаудан қола жүлде еншілет. Ол жалпы есепте 267 бүтін 172 балл жинады. Ал алтын испан спортшысы Хавьер Фернандеске бұйырды. Күміс Сочиде өткен олимпиадада чемпион атанған жапондық Юдзуру Ханюдың еншісінде. Айта кетейік, ерікті бағдарламада Денис Тен басқалардан оқ бойы озық шығып 181 бүтін 183 балл жинады. Ал қысқа бағдарламаның қорытындысы бойынша жарыс жеңімпазынан 10 балл айырмашылықпен 3-ші орынға жайғасты.